ал төтенше жағдай кезінде халықты азық түлікпен және алғашқы кезектегі тауарлармен үздіксіз қамтамасыз ету қажет сондықтан ірі сауда желілері азық түлік тазмалдаушылар және әкімдіктер осы мәселені пысықтауы тиіс төтенше жағдай режимін қамтамасыз ету жөніндегі мемлекеттік комиссияның алғашқы отырысында премьер министр асқар мамин осындай бірқатар тапсырма жүктеді сондай ақ үкімет басшысы барлық ұйымдар мен санитарлық шаралар өткізуді дәріханаларға дәрі дәрмектер мен жеке қорғаныш құралдарын уақытылы жеткізуді тапсырды бұдан бөлек жоғары жылдамдықты интернеттің жұмысын жандандыру және қашықтықтан жұмыс істеу режиміне көшу қажеттілігі де айтылды